Сонымен елімізде үнді штамы шығып, әрі коронавирус жұқтырғандар көбейіп, жағдай қайтадан ушығама деген қауіп бар. Үкімет қызмет көрсету салаларында әрі ұжымдарда істейтіндерге вакцина алуды міндеттеді, егер денсаулығында кінәрат болмаса. Өткен аптада Ресей солай істеген. Олардың ынталандыру сыйлықтары қомақтырақ. Үлгі аладау біздің үкіметте болжап едік. Тоқашқа байланысты ғана емес, қамшы бойынша да үлгі алған екен. Екпалуды міндеттеу заңға қайшы деген сауалға байланысты үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжановтың жауабы. Конституцияның 29-шы бабына сәйкес, біз азаматтарымыздың қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Қызмет көрсету саласында еңбектенетін вакцина алмағандар, қызмет алуға барған азаматтарға қауіп төндіруі мүмкін. Иә, қызмет көрсету саласы өте ауқымды, сондықтан жұмысты тоқтатып тастамаймыз. Керісінше, кәсіпкерлерді қолдау үшін осылай істеп отырмыз. Ешқандай да конституциялық құқық бұзушылық көріп тұрғаным жоқ. Оның үстінде таңдау беріп тұрмыз. Екпе салғызғысы келмейтіндер ПТР тест тапсырсын. Әрине, апта сайын тапсыру керек, ПТР-тестің пұлын әркім өзі төлеуі керек. Жұмыс беруші, вакцина салдыруға қарсы екенсіз, жарайт, тест тапсырып жүре беріңіз, төлеп беремін демейді. Демек, таңдау туралы әңгіме спайгершілік таныту. Үндістандағы жағдайды тіпті олды емес, былтыр жазда қандай жағдай болғанын ұмытпаған өкімет екпе алуға міндеттеуге мәжбір. Егер таразының бір басында ел денсаулығы, екінші басында адамның құқығы тұрса, денсаулық таңдалатынын айтып отыр. Сонымен карантин шаралары күшейтілді. Ашық қосымшасына сауда ойын сауық орталықтары, сауда үйлері, азық-түлік емес базарларда енгізілуі тиіс. Демек, барлық жерге дерлік сол қосымша ғана кіру мүмкін болмақ. Енді ынталандыру шараларына келсек, Нұрсұлтан қаласының әкімдігі демеушілердің ақшасына деп, маусымның 25-нен тамыздың соңына дейін екі бөлмелі пәтер ойнатылатынын хабарлады. Жеңімпаз күзде анықталады. Сонымен бірге Нұрсұлтандағы Мега Силкуи сауда ойын сауық орталығында көлік ойнатылады. Пәтер Ақтау қаласында да қойылды. Сөйтіп біздің шенеуніктер прәндік жағынан Мәскеу мэриясынан асып түскендей. Президент ауыл әкімдерін сайлауға орай жиын өткізгенде санитарлық эпидемиологиялық шектеулердің жиі бұзылып жатқанын және халықты вакциналау қарқынының бәсеңсіп қалғанын айтып, әкімдерге құлақ қағыш жасаған. Однако акимы, похоже, самоустранились от проведения кампании по вакцинации граждан. Әкімдер азаматтарға екпе салу науқанынан шеттеп қалған сияқты. Әлеуметтік нысандардың, бизнес кәсіпорындардың және жалпы елдің экономикасы вакциналаудың сәтті жүргізілуіне тікелей байланысты екенін түсіну керек. Қазір жаппай вакциналау науқаны әкімдер жұмысының ең маңызды міндеттерінің қатарында болуы қажет.